Құрметті көрермен, әлемдегі ең биік шың ол Эверест шыңы. Оны бағындыру өте қиын. Ал бізге бүгін келетін жұлдызды қонақтың жүрегін бағындыру біздің резиденттер үшін одан да қиын болуы мүмкін. Бұл сіздердің сүйікті айдарларыңыз Ұнай айдары. Қошеметтеріңіз, Ұнай айдарының резиденттері. Уа! Yeah! Құрметті жігіттер, бүгін бізге келетін жұлдызды қонақ әнші, оның «Уайымдама» деген әні бар. Сол үшін қазір подкаттарыңызды уайымдамай айта берсеңіздер болады. Олай болса, бүгінгі Ұнай айдарының жұлдызды қонағы әнші, модель, блогер Сиситай. Қошеметтеріңіз! Сиситай! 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 Иә, ана не? Сиситай! Андай санап тұрады ғой. Сиситай! Деп бәрі бірге істейді. Қош келдіңіз. Қош Көңіл күй көрдік. қалай, жақсы ма барлығы? Жақсы, күшті. Күшті. Резиденттер оны Саламатсыздар түсірмеуге ма? тырысады барынша. Сәлем, қалайсың? Самолетпыз. Жақсы, жақсы, рахмет. Несиятсың? Бұл біздің Нұрхан. жігіттер. Біздің жігіттер қазір сізге біртіндеп жылы лебіздерін, комплименттерін айтады. Сіздің көңіліңізден шығуға тырысады. Сіз ішінен үздігін таңдайсыз. Бастысы Жарайды. ұнайды, ұнамайды деп отырсаңыз болды. Кеттік, бастайық онда. Бүгін бізде алғашқы резидент Азамат. Қошеметтеріңіз. Мен сіздің «Уайымдама» деген әніңізді тыңдадым. Дым уайымдаған жоқпын. Бірақ қайттан уайымым басталып келе жатқанда, өмірде сіздің бар екеніңіз тағы да есіме түсіп, тағы да уайымым басылды. Тамаша. Рахмет, ұнады ма? Типа Жақсы. сіз болғасын мен уайымдамаймын ештеңеге. Иә. Жарайды. Рахмет. Қабылдадым, қабылдадым. Азамат қалды. Елнұр. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Ертең кездесуге кірпіш алып шығыңызшы, болашақта әзірден қалап бастайық. Супер. Айтқаннан кейін машина. Кетігін тапта барғалан деп тұр. Иә, түсіндім. Жақсы. Ұнады. Елнұр қалады. Нұрдәулет. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Маған сіздің сұлулығыңызды көру үшін мына очкидің өзі көмектеспей жатыр. Да? VR очки аламын ғой мынандай. Жоқ, арзан ғой ана очкиің негізі. Қымбатын алсаң, Сол айтып нормально. тұрмын ғой, VR алайын ба деп. Керемет, Ұнады ма, керемет. Нұрдәулет? Әдемі, әдемі. Сіздің сұлулығыңызды көзілдірікпен де көре алмай жатыр екен. Қойшы, до того жоқ па несінде? Жоқ, Даже жоқ. очкимен Менің көрмейтін жоқ па не? менің очкиім шыдамай жатыр, ондай сұлулық Сөйтіп көрмеген ғой. айтсаңызшы. VR шыдай ма деп тұрмын. Әперіңізші деп. Ұнады ма? Честно ма? Ұнамады. Шынына келер болса, Жеткізе алмаған сияқты. Айтса, вот сіздің сұлулығыңыздан очкиім сынып кете жаздады десе, вот Иә. жүрегім а деп сынып кетер еді ана. Мен көзіммен көре алмай жатырмын, сізді көре алмайтын жандар Сіз өте маған көп. былай да әдемі болып көрініп тұрсыз. Қайдасың Енді де. сен бізге әдемі болып көрінбей тұрсың, жоқ, очкиң киіп ал. Нұрдәулетпен қош айтсамыз, иә? Иә. Рахмет, Ренжімеңізші. Нұрдәулет. Сау болыңыз, сау болыңыз. Нұрсұлтан. Сиситай ханым, біртүрлі екен енді ол айтқан. Шын есіміңіз кім? Дайындалмай келіпсіз ғой. Жоқ, ол атқа дайындалатын түгі жоқ, ол главный сіз ғой. Ұнамайды деп ойнамайды. Атым Әйгерім. Иә, білемін, Әйгерім ғой. Әйгерімдердің бәрін әдетте Сиситай дейді ғой ол. Иә. Сиситай, жалпы сіздің сұлулығыңызды тынық мұхиты деп алатын болсақ, сол мұхитта тұншығып өлуге дайынмын. О, Жақсы, жарайды. Қала тұрсын. Нұрсұлтан қала тұрсын. Нормально. Нормально пока. Кеттік. Нұрбол. Құрметті Сиситай ханым, сіз ана ыссы жерде көптен тұрған қымыз сияқтысыз. Көргеннен бастап басым айналды ғой. Вау. Тамаша, тамаша. Маған анау, мен басқа нәрсеге Ұнады вау ма? дедім, бірақ. Жақсы, иә, ұнады. Ұнады. Иә. Қазақтың Ұнайды. қымызын айтып тұр, ұнайды. Кеттік. Елжан. Сізден бір керемет комплимент болса. Айттым ғой, ұялтпаңдар Сиситайдың алдында деп. Сиситай, жалпы мектепте егер сіз туралы пән сабақ болса, мен вообще қалмайтын едім ол сабақтан. Супер. Дейді. Супер. Дейді ма? Ұнады ма? Бая тупой болдық қой мектепте, кірмей сабақтарға. Жақсы сияқты. Жақсы сияқты. Елжан Конечно. қалады. Великолепно мынау, не істейді. Мама. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Иә. Сиситай, менде тату бар, міне. Ал Гүл сіз ма? Иә, ал сіз тәттісіз. Екеуміз қосылып, тату тәтті өмір сүрсек. Мә. Күшті, Сіз жақсы. үшін арнайы тату салдырды. Е, інім. Жақсы. Рахмет. Үйде татуировка жоқ еді ғой. Менде де тату бар деп мына жердегін көрсетсең де. Манту де, манту. Мантуыңды көрсет. Ісіп кеткен манту. Есақа. Опа, андай ортаны ашып ашып кіріп. Ата анам, Әйгерім. Ой, өмірімдегі ең маңызды заттарды вслух айтып қойыппын ғой. Мә. Ата анасымен бірдей дәрежеде маңызды көріп тұр сізді. Мә, рахмет. Ұнады ма? Ұнады, ұнады. Есет, ұнады. Ұнайтындай айттым енді. Кеттік. Азамат. Әйгерім, сіздің сұлулығыңызға мына очкидің өзі шыдай алмай сынып кетейін деп тұр. Креатив жоқ па, не сонда? Өзімдікін өзіме пихать ету бар ма, не? Бар, иә, не істей салды. Сіздің өзіңізге ұнайтын цитатаны неге ауаға ұшырғанша өзіңізге неге айтпасқа деп шешім қабылдап, ана баланың очкиін тартып алдым, анау адасып кетті ғой уже. Жарайды. Ұнады ма? Сондай жертваға барған үшін. В целом нормально, ұнайды. Ұнады. Конечно, Азамат, ұнайды, өзім айттым ғой. Иә. Құрметті Сиситай, мен сіз үшін 101-іңіз, 102-іңіз, 103-іңіз болуға дайынмын. Кез келген жағдайда жаныңыздан табылатын. Мә. Күшті. Жақсы, жақсы. Жақсы. Ұнады. Тамаша. Елнұр ұнады. Тамаша деген сөз айтты сізге. Тамаша дейді сені, театр дейді. Нұрсұлтан. Әйгерім, кешіріңіз, сіздің сұлулығыңыздың до того сондай сұлу екендігінен көзім көрмей қалды уже, былай шатастырып алдым. Или сен сұлусың ба? Иә. Сен де әдемісің негізі. Иә. Көрікті. Ұнамайды. Ұнамайды, иә? Әрине, маған да ұнамайды. Ренжіттіңіз енді. Мына Нұрдәулетке апарып берші. Қошеметтеріңіз, Нұрсұлтан. Сұлулықтан басқа бір андай подкаттар бола ма, Иә. достар? Әдемілік туралы айтайық мысалы. Қойшы, сондай ма? Сұлулық емес, можно? Сұлулықтан бөлек. Сұлулықтан бөлек, Сиситай, сен қайызғақ сияқтысың. Басымнан кетпей қойдың ғой. Абиринал мынау. Өте күшті. Деп тұра берсек екеуміз. Ұнады ма? Жоқ. Әдемі айтты. Сиситай. Басқа ойлан. ғой сұлулықтан. Әдемі айтты. Несі әдемі? Мен қайызғақ қылып тастадым, несі әдемі? Саған не ұнайды, не ұнайды? Сұлулық ұнамайды, қайызғақ ұнамайды. Ұрысып кетсек. Өзінің минусынан сізге комплимент шығарып беріп тұр ғой бұл жерде. Басында Жарайды. қайызғағы бар Ұнамайды. жігіттер ұнамайды Ұнамады, деген. иә? Нұрбол. Ұнамады ма? Зато менің басымда қайызғақ кетіп жатыр. Нұрбол, қошеметтеріңіз. Мә. Есақа. Нет. Егер де өмірде Сиситай в шоколаде деген болса, бүкіл ақшамды соған құртуға дайын болар едім. Қандай? Қандай шоколад? Сиситай в шоколаде. А, клубника емес қой. Теперь банановый десең. Ұнады ма? Ұнады. Ұнады. Әдемі, Ұнады. әдемі. Әдемі. Құрметті Сиситай, сізді әуежайдан осылай күтіп алсам бола ма? Қошеметтеріңіз. Жақсы. Ел аман. Е, кеше мені күтіп алған өтірік па анамен? Азамат. Сиситай, мен сені әуежайдан күтіп алмаймын. Әуежайдан сенімен бірге шығам. Себебі үнемі қасыңда болам. Ана мынау мысалға, ана сені күтіп алады, мен қасында жүремін. Ұнады ма? Жақсы, давай. Ұрсып берген несі маған? Жақсы, давай, кеттім. Давайте, ұнамады. Қошеметтеріңіз, Азамат. Келесі бізде Елжан. Мен негізі кітап жазып жатырмын, сұлулық, әдемілік, ақылды деген кітап жазып жатқам. Сол кітабымның атын Сиситай деп қойсам, қалай қарайсыз? Жақсы қараймын, тамаша. Ұнады. Ұнады. Тамаша. Елжан Мен, қалды. тамаша, бір тамаша менікі. Есақа. Күшті. Әйгерім, мен негізі спортқа мүлде жоқпын, бірақ егер де сен спорт болсаң, мен мастер спортаға дейін баруға дайынмын. Жақсы, иә. Ұнады. Жақсы, ұнады, ұнады. Ұнады. Жақсы, иә. Иә. Елнұр. Иә, жылы киініп жүрмін. Ой, кешіріңіз, сізді көріп анам есіме түсіп кетті. Жақсы. Ұнады ма? Ұнады, иә. Ұнады. Анаң жас Алтын көпір көрінеді екен. плюс ана. Ей, Алтын ана. Ей! Құрметті Сиситай, Еламан. түріңізді мынаумен жауып қойсам бола ма? Көз тимесінші сізге. Жарайды. Қошеметтеріңіз, Еламан. Елжан. Сиситай, сіз доп емессіз, бірақ доп болсаңыз, мен сіздің артыңыздан жүгіруде шаршамаймын. Шапалақ соқпады ғой, не дейсіз енді? Жоқ, андай асықпай соғатын шапалақ қой, сондай өзі. Иш, вот, иш, вот, иш. А берені айтып жібердім мен саған. Ой тұңғиығына батыратын комплимент Иә, кәдімгі. әдемі. Философиялық. Ұнады ма? Ұнамады. Рахмет, Елжан. Қиналып қалдым ғой. Мінекей, келесі бізде Елнұр. Әйгерім, неге мисс Вселенная қатыспайсыз? Ой, кешіріңіз, сіз ол жерде жюриде отырады екенсіз ғой. Ая. Жақсы. Әлем аруында. Жақсы, жақсы. Иә, плюс жаза беріңіз. Есақа. Олимпиадада сұлулықтан, нәзіктіліктен, инабаттылықтан, ибалылықтан жарыс қосатын болса, сізді қатыстырмайды. Сіз допинг қабылдаған деп ойлайтын еді бәрі. Ұнады ма? Нормально. Нормально. Бір допинг Нормально. кетіп қалды. Нормально. Еламан. Сиситай, егер маған геометрия пәнінен фигура сал десе, сіздің фигураңызды салар едім. Көргенсіз. Жоқ, қандай фигура болады, форма болады? Күшті. Сіз күшті емессіз бе? Ұнады ма? Бұл әзіл ұнамады, честно говоря, бірақ алдында сонша стараться етті ғой енді. Сол үшін Сол үшін қала тұрсыншы, может, дайындалса, Иә. келесі күшті болады. Давайте, я вас верю. Кет, қолдап қояйық біздің резиденттерді қаттырақ. Елнұр. Әйгерім, сіздің номеріңізді әкеме беріп қойдым. Біздің отбасының чатына қосатын болды. Десем, өтіп жатыр едім ғой бағана. Сіз ата ананы пихать ете бермесеңізші, неғысы? Бірінші орында ғой енді. Жақсы. Елнұр, ұнады ма? Таңдау Давай, жасаңыз енді. қала тұрсын, давайте. Қала тұрсын, иә? Тағы бір рет. Есақа, кәні, жас балаларға бір үлгі көрсетіп жіберсеңіз. Бәле болды ғой бұлар. Қытай иттер болады ғой, мына жерге жабысып жүретін қалды. Сондай иттерден де қорғауға осы жерде қалдым ғой мен, Әйгерім, сені. Майда, майда. Жақсы. Ұнады. Ұнады. Есақа, бір әңгіменің басын бастаса, сонымен Сиситай, Қазақстан Республикасының конституциясы мен сіздің айырмашылығыңыз неде екенін білесіз бе? Неде? Екеуі де мінсіз. Еламан, ренжімеші, пожалуйста. Еламанмен қоштасамыз. Еламан Бізде Еламан Жаңа періште дегеніне қатты сұңқар едім. Күшті жасап еді. Бізде финал Елнұр және Давайте. Есет қалды. Қазір бір-бірден сізге жылы сөздерін айтады. Содан кейін біз жеңімпазды анықтайтын боламыз. Кеттік. Бірінші бастайтын Елнұр. Қошеметтеріңіз. Әйгерім, егер мен Шыңғысхан болсам, 6 ай бойы Отырарды емес, сіздің жүрегіңізді жаулайтын едім. Жақсы. Исақа. Әйгерім, қазақта мақал бар, қыздың 40 жаны бар деген. Сенің барлық 40 жаның болуға рұқсат етесің бе? Етпеймін десең, басымды ал. Сеситай. Сеситай хан деңіз. Ай, Ұнады ма? Кім жеңімпаз? Әлде тағы бір-бір комплимент айтып көрсін Давайте ба? тағы бір-бір, и сонымен Иә. окончательно шешемін. Аха. Елнұр, кеттік. Құрметті Әйгерім, мен источник болсам, сіз көлік болыңыз. Мен сіздің асты үстіңізге түсуге дайынмын. Жақсы. Рахмет. Есақаға қошеметтеріңіз. Саған қарасам, Ұнайды шоудың көрермендері есіме түседі. Сондай көзқарақты, сыпайы, нәзік, әдемі, сондай батып баратқан резидентке поддержкасын аямайтын. Сондай бір әдемі, иә? Екі резидент те комплименттерін айтты. Енді жеңімпаз таңдайық. Бітті ма Елнұр. мына кісіде? Бітіп қалды Біткен ма, не? шығар. Ойланып тұр ма деп ойласам. Негізі маған көбісі тюльпансың дейді, себебі мен де тюльпан сияқты. Мен оқуға нашармын, жаттау деген вообще Ағасы, қоя текст. саласыз ау осы жерде. Жоқ, жоқ, до конца барамын Аға, қазір мен. пожалуйста, қоя салшы. Жоқ, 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 қарындасым, қарындасым, кешкі базар алып қал. Мен негізі мен тюльпанға ұқсаймын, неге десеңдер, менен көбісі тұқым алып қалғысы келеді. Шансыңды жіберме. Давайте. Давайте жоқ. Болды. Кет, бізде екі резидент, Елнұр және Есет, жеңімпаз Ұнай айдарының. Мына не айтқанын ұмытып қалған шығар уже. Елнұр. Елнұр, қошеметтеріңіз. Жас Ұнай айдарының бүгінгі жеңімпазы Елнұр. Қатыра қатыра қошеметтеп қояйық кәдеге. Рахмет. Ал Рахмет. бізде Ұнай майдарында жұлдызды қонақ болған әнші, блогер Сиситай. Қошеметтеріңіз.